Бізде енді тек қана әйелдер міндет сияқты көреді ғой. Жоқ, еркектің әйелдің алдында міндеті бар. Әйелдің еркектің алдында міндеті бар. Екеуінің елдің алдындағы міндеті бар. Ердің әйелдің алдындағы міндеттері бар. Ол қандай? Тамақтандыру, киіндіру, баспанамен қамтамасыз ету. Одан кейін ар жағында жаңағы негізгі бастысы материальный жағдай бар ғой, еркектің мойнында. Одан кейінгісі ар жағында жаңағы арысы берісі өзі көп қой. Қосымша айтылатын нәрселер жаңағы діні, күндізгі түнгі мәселелер деген секілді, көңілі деп айтамыз ба. Әйелдің еркектің алдындағы міндеттері бар. Күйеуінің рұқсатынсыз көшеге шыға алмайды. Көшеге болмайды деген сөз емес қой. Көшеге шығатын болса, күйеуін хабардар ету керек, ескерту керек. Күйеуінің рұқсатынсыз үйге бөтенді кіргізбейді. Күйеуінің рұқсатынсыз үйдегі мүлікті тарқатпайды, ешкімге бермейді. Және күйеуіне шариғатқа қайшы келмейтін жерде бойұсынады. Бірақ шариғатқа қайшы келіп тұрма, күйеуіне бойсынбайды онда. Неге? Шариғатқа бойсынады бірінші, Аллаға бойсынады. Күйеуің Алладан намаз, ораза, орамал. Алладан артық емес қой күйеуің. Енді қарашы, осы жерде бір қызығы, екеуінің міндеттері айтылды ғой. Еркектің міндеттерінің бәрі түзде. Саған үйде отыруға болмайды. Сен напақа табуың керек. Оны орыстарда волка ноги кормят дейтін еді. Ер азығы түзде. Әйелдің міндеттерінің бәрі қайда болып тұр? Шығуға болмайды, кіргізуге болмайды, таратуға болмайды. Бойсыну керек. Әйелдің міндеттерінің бәрі үйдің ішінде болып тұрды. Алла Тағала солай жаратқанда, еркек адам ұзаққа қарай алады. Әйел адам ұзақты көрмейді, ол жақынға қарай алады да үйдің іші. Солай жаратқан. Сен бір үйдің ішінде азаннан кешке дейін жүріп, нервің шыдамайды. Саған одан цемент құйған оңай. Үйдің ішінде ғана майда-шүйде мелочь тірлік бар ғой, әйелдер істеп жүрген. Жігіттер біздің іс жеріміз шыдамайды оған. Тентек болып кетесің ана үйдің ішінде. Жарылып өлесің сен ше, шынымен. Ол әйел адамға сол нәрсе, оларды Алла Тағала 40 жаны бар дейді ғой. Соған шыдамды қылып жаратқан да.